небо над головой. Вот. Аминь. Чтобы между нами было взаимопонимание, да, уважение. Аминь. И самое главное, нам всем объединиться. Да, да. Это аминь. Самое главное. Аминь. Будет объединение, будет у нас все. Да. Аминь. Аминь. Мынау Қазақстандағы ең үлкен проблема баспана мәселесі шешілсін. Әрбір бала өзінің бақытты шаңырағында өсіп, ұлғайып, ертең елдің мүддесіне, елдің жаңағындай мақсатына жұмыс істейтін сондай бір азаматтарымыз көп болсын. Неге именно мүгедек асырап отырған отбасылар? Потому что мүгедек асырап отырған аналар ең батыр аналар. Өйткені ерекше балалар асырап отыр, олардың ерекше денсаулығының ерекшелігін үлкен көңіл керек. Міне сол үшін бұндай аналардың ерлігін бағаламасқа болмайды. Не только что Наурыз мерекесінде, басқа уақытында да, осы бір қасиетті жұма күндерінде еске алып, бұл нәрсені біз как эстафета ретінде басқа азаматтарымызға елдің тұтқасын ұстап жүрген елім жұртым деген ел жанашырларына осылай тапсырғымыз келіп отыр. Ел тірегі партиясының жаңағы төрағасы, давайте біз де қосылайық сіздердің осы нелеріңізге, іс-шараңызға деп, бірге алып жүрейік, өйткені бірге көтерген жүк жеңіл болады ғой всегда. Міне сол үшін рахмет. Бізді жаңа осындай қайырымдылық қорымыздың жаңағындай жауапкершілігін басқасын өз мойындарына алып, өсіп жаңа азаматтығын танытып жүрген ағаларымызға үлкен рахмет.